Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен жазда сүйсініп жейтін қарбыздың пайдалары туралы айтатын боламын. Қарбыздың емдік қасиеті туралы ең алғаш арабтар анықтаған. Олар тамақтың алдында қарбыз жеген адамның ағзасы толығымен тазарады деп сенген. Медицина мамандары да қарбыздың аурудан айықтыратын қасиеті бар екенін дәлелдеген. Қарбыздың дәндері, қабығы мен шырын бөлігі дәрілік мақсатта қолданылады. Шырыны жаздың күні шөл басу үшін де пайдаланылады. Тәтті бөлігі мен шырыны несеп жүргізуге көмектеседі. Қарбыз бүйрек және бауыр ауруларына, таз, тұз жиналған ішкі құрылыс мүшелеріне шипа болады. Қарбыз темірге бай. Қан аздық кезінде де пайдасы көп. Сонымен қатар адам бойындағы артық холестеринді шығаруға, атеросклероз ауруына да көмектеседі. Дәрігерлер жаз айында подагра, артрит, қант диабеті ауруларымен ауыратындардың ас мәзіріне қарбызды қосуды ұсынады. Безгек ауруына шалдыққандар да қарбызды сусын ретінде қолданса болады. Тіпті қарбыз көздің көру қабілеті мен мидың белсенділігін арттырып, ультракүлгін сәулелерден қорғай алады. Оның құрамында С және А дәрумендерінің адам ағзасына пайдасы мол. Қарбыздың қабығы мен бас ауруын лезде жазып алуға, дәнін қайнатып сусын ретінде қолдануға да болады. Егер де сізге қарбыз туралы ақпаратым пайдалы болса, комментарийға пайдалы болды деп жазып кетіңіз. Жаңадан көріп отырған болсаңыз, арнама тіркелуді ұмытпаңыз.